Басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Павлодар қаласының іргесіндегі шағын ауданда шешілмеген мәселе көп. Үйлер орталық жылу жүйесіне қосылмаған, кәріз жүйесі де жоқ. Жарық тек орталық көшеге берілген. Халық 10 жылдан бері осылай күн көріп отыр. Жеке тұрғын үй қалашығы туралы тілшілеріміз 2 жыл бұрын материал дайындаған болатын. Сол кезде шенеуніктер мәселе шешіледі деп уәде берген, бірақ жағдай әлі өзгермеді. Центральный отопление было, коса изоласты сразу, колмол, кос перен, сон, ешкіне уже. Алты баланың әкесі Жұмабек Айдарханов 3 жыл бұрын 15 сотық жерді сатып алған, үй салып түтінін түтетті. Бірақ жайлы өмір сүремін деген көңілі су сепкендей басылды. Жерді алған кезде негізде үкіметтің барлығы айтқан. Центральный отопленияларың болады, суларың болады, бар, главное, освоить и все. И боп кровасандыр болды. Барлығын береміз, отопление жоқ, канализация жоқ. Осылай жоғым, сосын алысып. Осы ауданан жер телімін сатып алғандарға сумен жылу болады деп билік уәде берген. Алайда тек қағаз жүзінде болып шықты. 15-20 жылу өтті. Бір 5-6 әкім облысы орнынан босатып кетті. Со ойлағамыз мұнда. Қаланың шетінде жақсы бір үй саламыз ба деп. Содан бері міне строй материал дейді, бәрде шашылып жатырмыз. Времянкам салып алдым, содан бері жатырмын. Канализация жоқ. Павлодар халықаралық әуежайының жанындағы шағын ауданда 500 учаске бар. Бүгінде 100-ден астам жер телімі игеріліп, баспана бой көтерген. Тұрғындар бірлесіп бастамашыл топ та құрған. Мәселелерін баяндап ресми хат жазудан әбден жалыққан. Себебі елеген ешкім жоқ. Протянули центральное водоснабжение. Орталық су жүйесі тартылды, бірақ учаскелердің тең жартысына жетпеген, кәр жүйесі кезінде салынған, дегенмен сол күйі қосылмады. Инженерлік желілер жоқ деуге болады. Неге қосылмағаны бізге түсініксіз. Негізгі мәселе ол жылу. Облыс әкіміне хат жібердік, үмітіміз үзілді. Жылу магистралі кезінде салынған, жылу электр станциясынан құбыр да тартылған, қыруар қаржы да жұмсалған. Сол кездегі инженерлік инфрақұрылымды бұл бетон тастар ғана еске салады. Қараусыз қалған коммуникацияның бір бөлігі қолды болды. Тұрғындардың пікірінше желіні 4 шақырымдық жердегі Достық шағын ауданнан тартып мәселені шешуге болады. Бірақ шенеуніктердің жоспары басқа. Инженерлік желілерді тарту бойынша жоба жүзеге асырылуда. Қазір аяқталуға жақын. Мемлекеттік сараптама оң нәтиже көрсеткен соң бюджеттік өтініш жасалады. Жоба шеңберінде жылу, су және кәріз жүйелері салынады. Қаржы бөлінген соң құрылыс басталады. 3 жыл бұрын осы аумақты игеру үшін коттедж қалашығы бой көтерген. Осында 2 қабатты 60 үй салынған. Десе де жергілікті әкімдіктің оптимистік жоспары құрдымға кетті. Бағасы 10 миллион теңгеден асатын баспаналар әлі күнге дейін бос тұр. Тұрғындар өз күшімен күзетуге мәжбір. Халық нысандар жылу жүйелері сияқты талан-таражға кете ме деп алаңдаулы. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Елде кедейлік деңгейі жоғары өңірлер арасында Түркістан мен Маңғыстау облыстары көш бастап тұр. Алғашқы үштікті Ақмола аймағы түйіндейді. Ұлттық статистика бюросының 2021 жылғы деректері осындай. Табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне жетпейтін халықтың үлесі 5,2%. Ал Нұр-Сұлтан, Қарағанды және Атырау облыстарында кедейлік көрсеткіші төмен. Халықаралық сарапшылар 2008 жылғы экономикалық дағдарыс қайталануы мүмкін дейді. Ол кезде ақштағы баспана құны шарықтап, нарықтағы жағдай тұтас әлем елдерінің әлеуетін әлсіретті. Мамандар биыл да тұрғын үй қымбаттайды деп отыр. Ал еліміздегі жағдай қалай? Экономикалық жаңалықтар шоушысы Мерей Мұратханқызы баяндайды. Армысыздар, бір жылда ақштағы баспана 19,2%-ке қымбаттап рекордтық деңгеге жетті. Халықаралық сарапшылар баға өсе беретінін болжайды. Бұл жаһандағы қымбатшылыққа себеп болары даусыз. Былтырдан бері елімізде жаңадан салынған баспана құны 20%-ке артқан. Екінші нарықтағы үйлер 28%-ке қымбаттады. Қазір құрылысшылар жаңа жобалармен жұмыс істеп жатқан жоқ. Қауымдастық президенті Виктор Микрюковтың айтуынша, тәуекел етпеуге себеп көп. Ең алдымен құрылыс нарығындағы дефолт күдігі сейілген жоқ. Қазір банктер баспана қарызын 20-25%-пен беріп жатыр. Құрылысшылар одағының төрағасы Талғат Ерғалиев халыққа
5% мөлшерлемемен жеңіл ипотека ұсынатын уақыт жеткенін айтады. Бар үміт үкіметте. Күзге қарай елдегі құрылыс нарығы Ресейге салынған санкция салдарын сезіне бастайды. Өйткені материалдың дені импортталатыны белгілі. Демек жаңа жылға қарсы баспана құны тағы да шарықтай түседі. Әзірге үйге тапшылық жоқ, бірақ елдегі құрылыс қарқыны айтарлықтай бәсеңдеген. Мысалы, биылғы жоспар бойынша 16,2 миллион шаршы метр баспана салынуы тиіс еді. 2023 жылы 17,7 миллион шаршы метрі бой көтеру керектің. Алайда бұл сан едәуір қысқарған. Индустрия және инновациялық даму министрлігі 2025 жылға дейін елде 11 триллион теңгеге баспана салынатынын айтты. 866 мың шаршы метрдің 6%-ы әлеуметтік тұрғын үй. Оған 675 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қуатты өңірлер ұлттық жобасы аясындағы жоспар. Осы бір ай бұрын жаңа бағдарлама қабылданды. 62 мың шаршы метр 4 жылда салып тиістіміз. Бірақ енді 4 жылға бөлгенде олар 15 миллион шаршы метр. Біз жаңа 16 миллионнан 17 миллионнан қайтарын кері артқарай көрсеткіштерімізді төмендетіп отырмыз. Ол дұрыс емес. Өйткені әрине ол жаңағы экономикаға әсер береді. Экономикамыз былтыр жаңағы жалпы ішкі өніміміздің жаңа көтерілу пайызы көрсеткіштері 3.8 болып еді, қазір 2.21. Ол ендігі жылы тағы да түсе береді, егер мысалы қазір біз қаражат экономикаға салмасақ. Мамырдың соңына дейін елде таратылған 8 банктің депозиттері бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аударылады. Қазақстандық депозиттерге кепілдік беру қоры 2,13 миллиард теңге іздеусіз қалғанын хабарлады. Оны 1 мамырға дейін онлайн түрде не банктерге барып алу қажет. Тек басқаларынан сәл кейінірек тараған Capital Bank Қазақстанның салымшылары жинағын 3 шілдеге дейін шешуге құқылы. Қор төрағасы Әділ Өтембаевтың айтуынша, тараған банктерден 113,1 миллиард теңге көлеміндегі жинақ шешілген. Көрсетілген мерзім ішінде өтініш бермеген азаматтың ақшасы жеке зейнетақы шотына аударылады. Толық ақпаратты 1460 нөмірінен біле аласыз. Жаһандағы баға 2023-2024 жылдары ғана төмендейді. Оған дейін азық түлік 23%-ке, ал энергия ресурстары тағы 50%-ке қымбаттайды. Бүкіл әлемдік банк болжамы осыған саяды. Оған пандемия және Ресей мен Украина арасындағы әскери қақтығыс салдары себеп. Бүгінде жаһандық инфляция 40 жылдағы ең жоғарғы көрсеткішке жетті. Биыл ауыл шаруашылығы өнімдері мен металл 20%-ке дейін өседі. Баға келесі жылы сәл төмендейді, бірақ негізгі салма қазаймайды. Банктың вице-президенті Индер Мик Гилдің сөзінше, Ресей мен Украина арасындағы соғыс инфляцияны ұзартып, экономиканың таза энергияға көшуін біршама кешіктіру ықтимал. Осы Ресей аумағында қызметін тоқтатқан виза компаниясы 60 миллион доллар шығынға батты. Жалпы жыл жаман басталған жоқ. Алғашқы 3 айда кіріс 7,12 миллиард долларды құраған. Бұл былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 25%-ке көп. Ал таза табыс 3,16 миллиард долларға теңесті. Бұл да өткен жылға шаққанда 21%-ке жоғары. Бірақ компания соңғы 3-6 айлық кезеңде Ресейдегі еншілес ұйымды деконсолидациялау нәтижесінде 35 миллион доллардай әкімшілік шығын көрді. Сондай-ақ Ресей мен Украинадағы қызметкерлерін қолдау үшін 25 миллион доллар жұмсаған. Жарты жылда виза компаниясы Ресейдегі операциялар нәтижесінде кірісінің тек 4%-ын ғана алған көрінеді. Ал әлемдегі ең кедей мемлекеттердің бірі Орталық Африка Республикасы биткоинді ресми валюта ретінде қабылдады. Заң жобасын жергілікті парламент бірауыздан қолдаған. Мемлекет басшысы бұл қадамның елді жаңа мүмкіндіктерге бастайтынына сенімді. Алайда бұрынғы премьер-министрлер биткоинға қатысты мұндай шешімді үлкен қылмысқа балады. Еске салайын, әлемде криптовалютаны ресми төлем құралы ретінде қолданған алғашқы мемлекет Сальвадор болатын. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Елде кедейлік деңгейі жоғары өңірлер арасында Түркістан мен Маңғыстау облыстар көш бастап тұр. Алғашқы үштікті Ақмола аймағы түйіндейді. Ұлттық статистика бюросының 2021 жылғы деректері осындай. Табысы ең төменгі күнкөріс деңгейіне жетпейтін халықтың үлесі 5,2%. Ал Нұр-Сұлтан, Қарағанды және Атырау облыстарында кедейшілік көрсеткіші төмен. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арна қосылу болсын.